Бала күтіміне байланысты демалысқа шыққан 27 жасар Карина қайтарымсыз несие алып, шағын клинингтік компания ашты. Яғни бұл үй кеңсе тазалығын қамтамасыз ететін орталық. Бүгінде ол 8 адамды жұмыспен қамтып отыр. Екі апта бұрын бастаған кәсібін жан жақта жарнамалап, сұранысқа да ие болып келеді. Пока начали с убора квартир. Біз алдымен пәтерлерді тазалаудан бастадық. Екі апта ішінде 16 пәтерге тазалау жұмыстарын жүргіздік. Мен жұмыспен қамту орталығына бардым. Олар атамекен кәсіпкерлер палатасына жүгінуім керектігін айтты. Сөйтіп олар ұсынған арнайы курстан өтіп, грант алдым. Мемлекетіміздің жас кәсіпкерлерге осылай қолдау көрсеткеніне алғыс айтамын. Өткен жылы Карина сияқты 29 жасқа дейінгі жастарға, мүмкіндігі шектеулі жандар мен көп балалы аналарға өз кәсібін ашу үшін берілетін грант 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде болды. Ал бұл тізімге енбейтіндерге 250 мың берілді. Қайтарымсыз несие тек ресми түрде жұмыссызға ғана беріледі. Еңбек бағдарламасы бойынша енді биылдан бастап өзгерістер орын алуда. Биылдан бастап енді өзгеріс болды. Мынау еңбек бағдарламасына биыл бірақ 200 МРП барлық категорияларға берілетін болады биылдан бастап. Бұл нәтижесі жақсы, жастарға өте жақсы. Бұл негізсеңіз, қазір осылай бос жұмыс жоқ жастар. Например, категория НИТ деген бар бізде. Жұмыс жоқ істемейді, оқу оқымағандар осы бастау бизнес арқылы, жас кәсіпкер арқылы оқып, өз істерін ашып, арғарай неге занятысқа өздерін қамтамасыз етіп, жақсы нәтиже. Қайтарымсыз несие алғандар көбіне оқыту орталықтары мен тігін цехтарын ашып, мал шаруашылығын дамытуда. Десе де, жеке бизнесті бастап, оны өркендету үшін 505 мың теңге аздық етеді дейді кәсіп ашқандар. Өйткені, сатып алынатын құрал-жабдықтар мен кеңсені жалға алудың құны қымбат. Алайда мемлекет көрсеткен осы қолдаудың өзі жұмыссыздықтан арылып, алға ілгерілеуге серпін береді. Айгүл Мырзағалиқызы, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.